Ресейлік тарихшы Еуразиялық одақ идеясын қызу қолдаушыларының бірі Модест Колеровтың Алматыдағы жоғарғы оқу орындарының бірінде оқыған дәрісі наразылық шарасын оласыды. Аталған университетте оқымайтын бір топ жас жігіт дәріс үстінде Еуразиялық одақ далбаса, одақ бастар, Колеров кеті үйіңе деген жазушыларды көтеріп шықты. Алайда аудиториядағы акция санаулы секундтарға ғана созылды. Сол жерге барған ұлтшыл патриот Қасым Аманжолының айтуынша, 9 жігітті сол жерде жүрген ұлттық қауіпсіздік қызметкерлері алып кеткен. Сол араға шұғыл жеткен ұлтшыл патриоттар бұл жағдай Қазақстанның полицейлік және билігі жалтақ мемлекет екенін тағы көрсетті деп мәлімдеді. Қоғам белсенділері Мұхтар Тайжан мен Қасым Аманжолұлы ұсталғандарға араша түсу үшін полиция бөліміне бірге барып, Колеровқа қарсы шыққан жастармен бірге тергеліп шыққан. Бұл азаматтар Қазақстан тәуелсіздігін қорғап отыр. Қазақстанның ресми арнайы орындары және полициясы, ұлттық қауіпсіздік комитеті айналысуға тиісті жұмысты, керісінше осы қарапайым жастар орындап отыр. Мемлекеттілікке, тәуелсіздікке нұқсан келтіретін, президентті және оның семьясы туралы әртүрлі сөздерді ашықтан ашық және сұхбаттарында айтып жүрген Модест Колеровке мұндай қарсылық білдіру, меніңше мемлекеттік органдардың жұмысы еді. А мұны қарапайым жастар, студенттер білдіріп жатыр. Бұл меніңше біздегі Қазақстандағы азаматтық қоғамның оянуының белгісі. Полиция бөлімінде жауап берген жастарды 2 сағаттан соң босатып жіберді. Әзірге бүгінгі шаралар үшін әкімшілік жауапқа тартылмасын олар білмейді. Бірақ студенттер наразылық шарасы мен заңсыз әрекетке бармағандарына сенімді. Ол кісінің айтуы бойынша қатты ақылды сөйлегенмен империяны қайтадан құрғысы келеді. Енді Қазақстанның болашағы жоқ дегендей сөзге келтіреді. Мен оған келісе алмаймын. Мен ол жеке өзімнің ойым. Қазақстан болашағы тәуелсіз ретінде боламыз. Ал өзін Қазақстаннан кетуді талап еткен студенттердің бұл әрекетіне ресейлік тарихшы жауды Қытай мен Ауғанстан жақтан іздеген жөн деп пікір білдірді.